Енді мінекей қауашақ өсімдігі ешкімге сыр емес, көп қол мінетін талап етуші өсімділер қатарына кіреді. Терім жұмысларында да. Енді бұларды механизмдер жәрдемінде теру үшін қауашақ өсімдігінің қандай формада типлі болу керек. Әм бұл барада істеніп отырған ілімі жұмыслар ақында да тоқтап өтсеңіз. Енді дұрыс, бұл өзім жоғарыда да жаңағы қожалыққа керекті белгілер деп айттық. Міне қожалыққа керекті белгілердің ішіндегі агротехникалық. Мысалға сол жаратылған сорт деп айтамыз, жарататын сорт селекционер алдына өз вазифа қылып қойылады. Сол қандай қылғанда бұл агротехникалық қадірлер. Енді агротехникалық қадірлерге бұның ішіне әмезі жаңа айтқандай еккеннен басылап, мәселен кезде қайсы схемада егіледі, сорт қайсы схемада еккен өзі автордың берген ұсынысына тегерлан егілуі шарт. Схема жайластыру егу схемасын. Енді сонымен біргелікті соған қандай агротехника дауамында сол масасқан болу керек. Мысалға айрым сортларды 60-лықта егілу керек дейді. Айрым сортларды 90-лықта егілу керек дейді. Міне соңында бұл жерде ақиқатында бұл әрбір сорттың жаңа айтқандай сіз берген сауалдағы жүде орынды. Себебі шақылану типі деп айтамыз, бұл жүде әхметлі орын иелейді. Себебі қатар арасын культивация қылғанда да, культивация, қарық жарғанда да, һәм басқа да жаңа айтқандай механизмінің шиканкі, яғни басқа да жұмыстар алып қалғанда да, оның барлығы жүде әхметлі орын иелейді. Соның ішінде шақалану типі өзі сорттың жаратылған уағында өзі автор тарапынан бұл беріледі. Себебі селекционер алым бұл енді шақалану типі бірнеше неге бөлінеді. Себебі айрым сортлар нөлевой тип деп айтылады. Мысалға бас паядан бірден шығып жаңа айтқандай бүгін шақа шығарады бас паядан. Оның арасында демек бір 2 сантиметр ямыза прямо өзі бас паядан не шығарады көріп. Айрым нелері бір ярымшы тип болып және бөлінеді. Бұл бір ярымшы тип деген сөз демек бас паядан бүгін шақаның бірінші көрік салу аралығы кемінде 5-7 сантиметр болса, демек бұл бір ярымшы тип деп айтылады. Егер енді екінші тип деген шақаланы бар, екі ярымшы тип, енді бұл жерде жаңа айтқандай бас паядан кемінде 7-10 сантиметр арақты салынатын болса, бұл жаңа айтқандай бір ярым екінші тип шақалануға кіреді. Әм оннан зият болатын болса, 15-17 сантиметр аралықты болатын болса, енді бұл жерде 2-2 ярымшы тип аралыққа шақалану кіреді. Бұл жерде демек, мүйі шақалану, жаңа айтқандай, мүйі бас паядан 17 сантиметр аралықты болу мүмкін. Енді не үшін енді жаңа айтқанда айрым сортларды 60-лықта егеді, айрым сортларды 90-лықта егіледі дегенім сауалдар болуы мүмкін. Себебі бұл жаңа айтқанымыздай өзі сорттың берген, авторының берген шақалану типіне байланысты. Себебі қатар арасы егер жаңадай 2-2 ярымшы тип болатын болса, қатар арасы 90-лықта егілу керек. Себебі шақалар ертең бір-біріне неде қарықта өтіп кетіп, яғни культивация дәуірінде жаңа айтқандай мүйі шақаларды бір диярлары жаңа қыр нетіп зиян келтіріп кетуі мүмкін, сындырып кетуі мүмкін. Көректен мүйі элементтерін төгіп кетуі мүмкін культивация дәуірінде.
Мен соңында бунун несе жүрө ахметлиги орун ээледи. Хам соң менен биргеликте жана айткан сабагыңыз жооп беретинде энди бул сотлордун машина менен де маселеси клопошы пахта терим машинасында терим маселеси де жана айтканымыздай бунун шахалануу типине байланыштуу болот. Соттун. Энди шахалануу типи биздерде машина менен тергенде машинанын терим аппараты деп айтабыз. Бунун аралыгы деп айтабыз. Энди жана айткандай өсүмдүктү терген убагында шахалануу неси терим аппаратынын арасында ненин өсүмдүктүн шахалануу типи кеминде 35-40 сантиметр аралыкта болуу керек. Өсүмдүктүн жана айткандай шахалануу. Мисалы өсүмдүк бас баядан өскөндөн кийин буягында жана айтып өттүк энди 1.5 экинчи тип болсо кеминде 15 сантиметр болатын болсо мынаягы 15-30 сантиметр аралыкта демек жана айткандай терим машинанын шпиндили деп айтабыз. Мына сот толук эгер терген убагында 1.5 шакаларга зыян бермей һәм жаңа айткандай арасына тыгылмай шпиндил толук ашылган пактан терип алып кетүү имканиятына ээ болот. Энди бул акыбында эми жаңа айтканымыздай шакалануу типи 30-35 сантиметр аралыкта болатын болсо демек бул жаңа өсүмдүктеги мээ элементтери болсун толук ашылган нелер каналар болсун толук терип алынады. Эгер буна шакалануу типи жүрө зыят болатын болсо айрым убакта жанагы 1.5 шака мээ элементтерине же болбосо көрөкөлөрдүн шашылууна жол коюу мүмкүн. Сонун үчүн да бул жерде өзү белгиленген өзү шакалануу типине карап машина тергенде да өзү элировка деп айтабыз. Энди элировка жумуштары алып барылат өзүнө. Һәм анын балендиги деп айтабыз, өсүмдүктүн балендиги энди машина теримдерде бийиктиги сотлорда өзү характеристикасында берилди. Айрым сотлорда 100-110 сантиметр бийиктикте болуу керек болады деген өзү автор тараптан берилген характеристика боюнча көрсөтүлгөн суларга этибар берилсе бул агротехникалык жумуштар жана айтканымыздай һәм сонун менен бирге машина терим жумуштарда сыпаттуу өткөрүлөт деген мен өзү сол үмүттөмүн. Мынакей бүгүн көрсөтүүбүзгө өз убактыңызды ажыратып келген үчүн сизге рахмат. Өзүңүздүн да сол көрсөтүүбүз һәм де көрсөтүүбүз көрсөтүүчүлөрүнө пикир һәм усунуштарыңыз болсо мархамат жолдосоңуз болот. Улуу жакшы рахмат силерге да көрсөтүүгө мурат эткениң үчүн силерге да рахмат айтам. Мына энди акыбында да бул авыл кожолугу тарабында деп айтабыз. Бул авыл кожолугу тарабында бул илим өндүрүс һәм сонун менен биргеликте мына билим тарабы һәммеси биргеликте бири бири менен байланышта болуп жанагы кандай жаңылыктар болсо илимде сону өндүрүскө эндирүү энди өндүрүс һәм сол илим менен бирге байланышта болсо һәм ушундай көрсөтүүлөрдү тез тезден алып барса максатка муваффык деп айтабыз. Себеби авыл кожолугун рабожландырууда бул үзүлүксүз илимий жумуштарды алып баруу талап этилет. Сонун үчүн да силерге да рахмат көрсөтүүңүзгө сол көрсөтүүдө тез тезден шөгүлдөнсө жүрө максатка муваффык болот деп эсаплайман. Мынакей ушунун менен көрсөтүүбүз үчүн ажыратылган убакыт да өз жумагына жетип калды. Көрсөтүүбүздүн бүгүнкү саны аркылуу өзүңүздү кызыктырган суроолорго жооптор ала алган болсоңуз биз мындан жада кубанычтабыз. Эгерде сизди ойлондуруп аткан авыл кожолугуна тийиштүү болгон кандай да суроо же болбосо машыкалар бар болсо биздин социал тармактардагы телеграм маанилерибизге жолдосоңуз болот. Катылганыңыз үчүн рахмат.